Салам алейкум, сыйлы телеқарушылар. Эфирде Қарашай Шекеш үкімет телекомпаниясының Ноғай бөлігі. Студияда Асан Айманов, береміз соң хабарына. Тінеулерді тиісілі әскершілік операция ұзатаған ерге кезулі гуманитарлық ярдам еберілді. Озған немада Черкес қаласында Керу-Кавказ халқыларының тілдеріне, адабиятына, фольклорына бағысланған Сауэ-Россиялық үлімі-практикалық конференция ұзды. Яңларда Еркін Шахар поселогында әрекетлейтан Аграрлы технологиялық колледжінде медиа орталығы ашылған. Квадрокоптерлар, тепловизорлар, генераторлар, эммонокулярлар Қарашай Шекеш Республикадан СВУ-ға тағы да бір гуманитарлық юк кетті. Бұл икон ярдамды Един Россия партиядың бізім юрттағы бөлігі Республикадың башысы Рашид Темрезаптың тапшыруы ма? Иға. Олар ма бірге бұл сауаплық істе сенатор Ахмат Салпагаров, үкіметлік думасының депутаты Султан Узденов, Республикадың халқы енінің депутатлары Муса Экзеков, Елдар Салпагаров, Артур Каркмазов, Аслан Баташев, Епшілдер Денислам Хачиров, Геннадий Несмашный, Айса Дулаев қатынасқанылар. Біздің ердесілер тау мотострелок бригадасында әскершілік борышларын толтырған, яслардың тілегімен дүйек иылған. Оның ішінде кешкі уақытта көретаған квадрокоптер, дизельмен сілейтаған генератор, ен басқа керекілі алатылар, деп білдірді үкіметлік думасының депутаты Султан Узденов. Онан өзгі Керу-Кавказ үкіметлік академиясында тігіле таңдиылы киімдерді еберілгенілер. Деді Едини Россия бөлігінің комитетінің басшысы Руслан Джамбаев. 30 тоннаға жеткен сауаплық үгі Россиядың МЧС-нің ұшағымен Палестинаға жол алды. Қарашай Шекеш Республикадың басшысы Рашид Темрезап білдіреді. Озған немада біз Палестинада қиынлыққа ұшыраған яшаушыларға деп, сауаплық үк иеміз, деп білдіргенде, бұл іске республиканың яшаушылары басшылықлар, ямағатшылық организациялар, МЭПшілер қанағатлы кіргістілер. Біздің республиканың яшаушыларының күші мен, ярдамы мен, бек қысқа уақыттың ішінде сауаплық үк әзірленді. Юкті біз біргеміз деген республиканың ресурсы ашты, ем правительство ағзалары етілар. Кішкей балаларға емек, ұн, секер, консервалар, ем тағы да көп керекті затлар ейілғанылар. Сауаплық юкті еткеру бойынша Россияның президенті Владимир Путиннің МЧС-тің басшысы Александр Куренковтың тапшыруыман салынған. Бейсенбі күн МЧС-тің Ил-78 ұшағы Минеральные воды аэропортынан Египеттің Эл-Ариш аэропортына жол алды. Онда сауаплық үк Египеттің қызыл қашының құлықшылары мен Газа секторына еткерілейі. Бұл сауаплық істе белсінді қатынасқан республиканың яшаушыларына икон разылығымды білдіремі, деп беркітеді Рашид Темрезов. Икон халқалының орта мектебінде айтулы Ноғай жазушысы, шайыр, драматург, ямағатшылық әрекетшісі Фазил Абдулжалиловтың 110 жылдығына бағысланған ашық дәріс өзді. Толы хабар бізім корреспондент Фарида Сидахметовадың репортажында. Сөнмес ярық йылдызы деп аталған Фазил Апасович Абдулжалиловтың 110 йылық мерекесіне бағысланған ашық дәрісті Ноғай тілден ем әдебиеттен оқытушы Майя Хамзатовна Манбетова 6-7 ем 8 класслардың оқушыларымен өткерді. Ашық дәріске республиканың оқытушылардың сұлыбын өстіру институтының бөлік басшысы София Аюбова, ем Черкестің 8-ші номерлі гимназиясының Ноғай тілден оқытушысы Заира Бештауова шақырылған еділер. Амалама басынан соңына дейін Ноғай тілде озғарылды. Майя Хамзатовна Манбетова елғанларды Фазил Абдулжалиловтың яшау жолымен ем әдебиет әрекетшілігімен таныстырды. Абдулжалилов прекісі драма, икон философиялық сұрауға яуап іздейді. Ем оқушыды сұрауға қалдырады. Соға көре, сосы ятлауда адем, оның ішкі ойы, адемнің сосы дүнияда орны көрсетіліп, арбір оқушыды ойға келеді. Ақиқатлайда Базилия Пасович Абдулжалилов зегерлі, шебер тілі, тұпсыз бұлақтай, бай яратушылығы болған Ноғай халқының язушысы. Әлбетте, оның аты, ісі, өмірі мұтылмайық. Абдулжалиловтың яратушылығы көп мүлетлі әдебиеттің тарихына кірген.
оның шығармалары ноғай учебниклерге кіргістіліп, көлем санлы оқушылардың эстетикалық сезімлерін тәрбиелауда ярдам етеді. Язған ятлауларына аң шығарылып, туған еліне яйылып, ерлардың заңырауы поэтке естелік болады. Фазиль Апасович Абдулжалиловтың көп шығармалары орыс тіліне көшіріліп, оның атын басқа мүлет оқушылар арасында белгілі емсыйлы еткен. Көплер оның зегенлігіне басын иіп, оннан әлге дейімді үлгі аладылар. Ортаншы класслардың оқушылары Фазиль Абдулжалиловтың ятлауларын, ембасняларын яттан оқыдылар. 1932 жылда Фазиль Абдулжалилов балаларға деп язылған шығармаларман айтылып басланады. Ем сол жылларда «Қоян ем баға», «Есік ем тесік» деген басняларын баспалайды. Сөйлібізге оқушылар «Қоян ем баға» деген баснясын көрсетейкілер. Бір сазлықтың қасында, қауын, юсан астында, бір ел қоян құнысы, тұры әді құлпысы. Қараса, бір елан, әкі көзін бақлаққан, тамақ астын шатлаққан, қол бақаға қан-қан. Аға баққа, ел ұсында елққа, беткері келім сен баға. Баққа, язық ауыр екен. Ялдың қалты көзінен, әм юқлай, бұға. Сонда қоян сереке, әті күлді баққаға. Қарашына тендікке, қат күлімен сен болсам, ха-ха-ха. Күлей, күлей қоянның, тұбырай шеғы қатады. Күлкі тамам неген соң, талық ерге етады. Бір заманда, қаңнан соң, қоян қозын ашады. Қараса, масаға. Ха-ха-ха! Йок-йок, это кузлеры. Корнер, ахтислеры, учителицы, дыры, тарапасында. Койынын боран, әм көйімді сүрмеді. Ашпан. Қоян күлді баққаға, селеке етіп, әзіді қалды қазаға, еділеп кетіп. Тесіп басын. Бір қарта қайта әсік үйді, бір шетте көреді күшкей тесіп. А, ана кетіне тесіп. Қонысыз әсікті шақырып, алып, көрсетіп тесікті күлді талып. Кел, қараш-қараш қонысымен. Дейді әсік. Ұялы, қарай, жандосымен. Бізге тесік, не әтерсін дейді. Қонысыз әсік намыз білмейді. Тесік, ол тесік. Икон тесіктен, әзілері олар жүз қабат икон. Бұғандарын бұла білеме екен. Әсік тесікке күлеп деп, әзінің бірлер ремінлерін көрмей, басқада көрселен, өз бойды күлді. Фазиль Абдулжалилов тек язушы шайыр болып қалмай, бірінші ноғай драматургта болған ол пьесалар язған. Оқушылар оның асары бойынша күшке көрсету салғанлар. Тұрмаса да яратпыз, ұске деріп қаратпыз, сон айды бізің етербек, әрімшек де өзербек. Итте қабат еткенін, әдет еткен еткенін, аша десі елтырар, ұсле десі ұлбырар, сон айды бізің етербек, ауа күміп өзербек. Заман үстен тоғында, қал құрларда болғанда, бол посерді қыдырып, орын баста сызғырып, бізің межбін етербек, ұшын аты әрімшек, халқтың қары шауысу, ұс бөтсіндік ауысу, оның қары қабысу, саған ағай өрісу. Сондай бізің етербек, бақалы бір өзірбек, бұрыл тарта оранда, құрап келіп ғазарда, арс өзімді мен жіне, бәртан ғасам дебілсен, сондай бізің етербек, мақтанша қайызырбек. Сонай бұзым етербек, тұзынай сай күрінчек, хал аңдаған керісіп, яз кішіде ересіп. Ердің өзі шарға бер, сұрдақ болып азайды, көз сұз көзін яз кеті, бай алуғы шар кеті, колхозникте көп санап,
пай алдылар арбалап. Онда мәрдәп ятырбек, аяқ көйір болды бек. Бұқ ойлымды, күрсінді, әрәбірі үрсінді. Бұқ айрынды, еналды, қарапсынып үйінді. Неге де сені шас жоқ, ұстартама болмай тоқ. Колхоз двор қайдады, онда барсам пайдады. Деп келді елпілдеп, бергіз маға емек. Деп, бары көліп езіққа, мал берділер азыққа. Ашуланды шамғалды, еткенің қадалды. Түз сұқты ер тепті, сүз тұқымы ол септі. Амай сүз етпейді, дегенін етпейді. Ашуланма, шамғалма, еш біреуге қадалма. Еткен болса сен қырда, қазыларды ұс онда. Алар етін байынды, етір әдін тойынды. Амай өрдің қыздары, оран бастасыз бұрып. Қол бөтті қиналмай, артайыз қатынламыз. Әнді саға бір жазды, сүйгелі мен сіл бұлтым. Деген жазды етірдеп, білген аяқ сүйнебе. Сөйтіп бізің етірбек, қысқа барамдық бек. Яшауда көп ел еріп көпті көрген. Қиналықлар өз басына көп өткірген. Басқалардың қайғыларын дұғып көрер. Со қайғыды әнді біліп, тек ол білер. Ярбастағы елғыз терек, елғызланып шайқаласың. Ай, не керек? Тағда сенің қайғың бар ма? Ябасында. Қайғың біліп ұлтырмай мен қасында. Елғыз қалауын ол езіптің күні болар. Ол яшардың күтіп келген түні болар. Мен білмесем оны терек кімлер білер? Мен білмесем со қайғыды кімлер білер? Амалыма ұзғанан соң, біз Майя Хамзатовнаман бұл ашық дәріске әзірлік қалай көргенлері ақында хабарластық. Бір екі ема болады. Міне мына амалымаға әзірлене тағанымыз. Балаларға міне мына неді сенкады салар үшін. Қоян әмбақа, есік, әмтесік. Соға көп заман кетті бізге. Неге десе, балаларымыз сөйлеп үйреттік балаларды. Ар бір сөзді, ар бір имады, бірнеше қайта сөйлетіп қарлегеміз. Оннан басқа бізге декорация керек болған. Сол декорацияда балалар өздерінің қолларымен ясадылар. Еттілер, бек зауқландылар, ондай затларды олар сүйеділер. Сценка салмаған етпей, ондай затлар сүйеділер балалар, ондай неде қатынаспаға. Презентацияда ер интернеттен де қарадық, өзіміз кітаплардан да қарадық. Бір-бірімізбен сөйлеп оқушылар, оқытушылар нұғайтілінен оқытушылар. Бір-бірімізден де алдық, сөйтіп, ейдіқ, мына дәріске, амаламаға материал. Қайсы класстың балалары қатынастылар бұйыры? Бұл дәрісте бізде, сөйлі бізде немен, планман. Біз Фазил Абдулжалиловтың творчествасын нетеміз, оқиымыз. Онда біз Асантай деген повесті оқиымыз. 6-шы класының балаларыман біз Қоян әмбақа деген поэм неді, басняды оқиымыз. Ені со 2 класының балалары қатынастылар бұл амаламада. Фазил Абдулжалилов өзінің асарларыман, яз язушыларға емшайырлерге еткен ярдамыман, берген маслағатларыман, шынтысыманды өмірлігі сөнмес ыз қалдырған. Оның өнершілігі енді де көп елар оқушыларды қызықсындырайық. Ембі ашық дәріс, оға тағы да біргері игі шаат болды. Фарида Сидахметова, Ринат Муков, соңғы хабарлар. Озған имада республикалық орталығында Россияда оқытушыдың еммаслағатшыдың елына бағысланып, Керу Кавказ халқыларының тілі, адабияты, фольклоры, сақлау өрлену сорулары деп аталған Саула Россиялық ілмі практикалық конференция озды. Оның ақында толысынша алдыда репортажда. Амаламадың құлығында республикамыздың міндеттілер істері көлемлік коммуникациялар баспа министрі Мұрат Есенеев, кәчер білімендіру ілмі министрінің орынбасары Зайра Карасова, Россия Ноғайлардың федералық міндет мәдениет автономиясының үр советінің председателі Валерий Казаков, Қарашай Шәкеш өкімет университетінің ректоры Тау Султан Узденов, ілмі яратушылық әрекетшілері, Дағыстан Республикасының Ноғай, Ставрополь крайының Нефтекум, Минераловод районларынан да делегациялар келген еді. Оның ашылуында Валерий Казаков туған тілдердің ойылып бару сұраулары хақында толысынша хабарлады.
біздің мектеп ұндайында құрналай тіл оқытылмайды. Деп сүйеміз, біздің тілімізді үйетелі үшін сақламаға. Біздің районда ойынлар болады, білімді болып, өткенінді балаларға. Сал болсын біздің нағай еркелерге, оны бізге садаға кеткенге. Біз нағай үшкілдер, деп сүйеміз, біздің районда школаларды нағай тілін кеткенге. Мен балаларды факультет сама болсын деп. Бұл конференция бұл әріміз, біз разымыз келгенімізге, ем ек сүйеміз, бұлғанымызға көп әлімдерді көрдік, әлімдерді бек әрі айтылар. Ем айтылар дүне деп, нұғы тілі бүгінде балалардың анасы атасынан болу керек. Сон садиктарда ем школаларда болған сүйеділер. Ама біздің ясылар орыс тілінен білгенмен нұғай тілді ұмытадылар. Тағы бір айтайым күшілі мәселелерін біреуі. Неге десе, мұны балалар келеділер школаға, тілдерін көплер білмейділер, аңламайдылар. Алдын біз заманда школада ол обязательно оған туған тілінде оқымаға. А сөйлі балалар үйде, көп балалар үйде тіл білмеген үшін аналары, аталары, балаларын школға тілді қайтып та болсын, со бала өз тілін білсін, аңласын деп беретілер. Оны айтып озбаға тиісіліме келеді. О мәселедінде мәнесіне шықпаға болақ, десабын шешпеге болақ. Но мені мен разы тұма, мені айтсалар, үйде сөйлемеге керек, қайым школда деселер. Менің ойланғанымша ол мәселеді шешпеге керек. Оша сөзін айтам, ва взаимосвязи. Айел, школ, ем даже мені бір қайым бір общественный яшауда сөйті ойланаман. Конференциядың барысында иылған түрлі мәлеттілердің елшілері, әлімлер, оқытушылар, балалар баулардың басшылары туған тілдерді сақлау бойынша әзірлеген құлықларымен сөйледілер. Біздің біріншілей болашымыз туған тілді сақламаға әріп, біздің балаларға үйден алып, үйретіп бастамаға туған тілді әрі бар дескі сатты бастамаға. Үйден бастап дескі сатқылар, мағы көшпеге көшіп дескі сатқан ұшқылар. Иінінің барасында Валерий Казаков Дагестан Республикасының Ноғай үкіметлік драма театрының басшысы Байсултан Джумакаевты, Ноғай районының білімлендіру бөлігінің басшысы Нелли Сангибаевады, Достар ТВ интернет телеканалының басшысы Даниэл Исакаевты ФНК-дің разылық қатыларымен сауғалады. Асан Найманов, соңғы хабарлар. Бұйылдың 42 айында Ноғай муниципал районының орталығы Еркін Шақар поселогінде әрекетлейтін аграрлы-технологиялық колледжінде медиа орталығы ашылған. Озған имада оның қатынасушыларымен бірінші жолығу созғардық. Болған іс ақында алдыдағы репортажда. Медиа тармағы сөйлегі заманда Ямағаттың яшауында мәнелі орынды тұтады. Соның санында Ясияуқада медиасферамен тар байланыста яшайды. Көплер өзлерінің медиа продуктларын етпеге ұмтылыстықларын көрсетеділер. Тек сапатлы медиа контентті қайтып етпе болаяқларын әлі де білмейділер. Сол емтағы да көп басқа пайдалы сұрауларға иылған студенттілер жолығыста толы жауапларды естіділер. Нам тоже нужны молодые кадры, ребята, вот, допустим, и на телевидении нужны они, операторы, и в газетах нужны, и ученым нужны, и в школах преподаватели нужны нам. То есть вы будущие нации. Білімлендіру отанындағы медиа орталықтың бас борышы студенттердің медиа білімлерін өстіру, адамдармен тура сөйлесуді кептеу болады. Аграрлы технологиялық колледжінің басшысы Азамат Матакаевтың қайратлығы мен оқу отанында студенттер берік білімлендірудің қазынасына дұрыс жолды табадылар. Бүгінгі күнде ямағатшылық политикалық яшауында СМИ, телевидение, радио, баспа амалдары маңызды орынды тұтадылар. Аграрлы технологиялық колледжінде студенттердің яратушылық болымлықлары өстіріп мұратта олардың яшауға қарасыларын кеплеу үшін телеорталығын ашпаға басшымыз Азамат Ибрагимович Матакаев тоқта салған. Баспа медиа орталық мүлетлер ара байланысларды беркітуге икон үлесін үргістейік. Неге десен, бізім колледжді Керу Кавказдың Россиядың түрлі мүлетлерін
елшілері білім аладылар. Сондай болып, Россия халқларының тарихы, маданияты емігі әдетлерін сақлауға, ем өрлендіруге себеп еткеміз. Юқтағы арада медиа орталықтың қалабында колледжінің өз телевидениесі де ашылайық. Оның үшін бәрді керекті алатсадақлар, видеокамера, микрофонлар сатылып алынғанлар. Медиа орталықтың дәрістері интерактивлі тақтада электрондық көрсету арқылы озғарылдылар. Аграрлы технологиялық колледждің телевидениесі болаяғы студенттерді бөтенді бек қызықтындырады. Енді болса, олар өздері қолларына микрофонларды алып, бірінші интервьюларын жазуда болымдықларын сынаяқлар. Сондайлардың бірісі бірінші курстың студенті Динара Язлыбаева да болады. Менің атым Динара Язлыбаева. Мен оқыдым бірінші курста аграрно-технологический колледжде. Бізім колледжде медиа-центр түзілген. Бүгін бірінші ен өздік. Бізім колледжде өзім телевидениесі ашылайық. Келеекте сосы медиа орталығынан да СМИ тармағын өрлендірмей болайық қалымдасылар шығарлар деп сенеміз. А сол зат үшін колледжін басшысы бәрі амалларды да түзеді. Асан Найманов, Виктория Карпенко, соң хабарлар. Еркенюрт ауылының Сойын Капаев атлы ортақ білмендіру мектебінде волшебная бусинка деп аталған көп әрекеттей танылы. Бір ел толды. Онда мектеп оқушылары бисерден өз қолларымен ақыр түрлі әлемет затларды болдырадылар. Олардың күнделік әрекетімен біз де таныстық. Балалардың әр күнлері қызықлы, импайдалы болып осын деп Еркенюрт ауылының ортақ білмендіру мектебінің басланғыш класс оқытушысы Тайват Биюкова өз заманман санаспай көп күшін салады. Құлығына сақи қарайтан оқытушы оларды январлардың, айуанлардың, табиат әлеметлерінің келбетлерін болдырудың сырларына үйретеді. Кружок былтырда берді бастап істейді. Балалар зауқыланып келеділер. Ем мұнда қарасаңыз көтере зат, табиатта саулай затта бар дия. Емне мұнда да бізді соны нетіп көшіріп, соны қолымызван етіп карлемеге стараться етеміз. Мені, например, неде януарлар, хайдан білейм, ярасық затлар, қызлар бек сүйеділер, даже конфетлер, татлы затлар, хайдан білейм, көпелеклер, януарлар, саулай затларды не мойшақтан етіп әрекет шегеміз. Емде сонадың қасында солардың ақынан хабарлар айтамыз. Қайдам даже мне конфет күнне неше конфет жемеге болаға екен деп сондай бір-екі нетті жүргіздіміз арасында. Балаларға ярайды. Емде мына мойшақпан алысқан деген зат балалардың несіне ару влият етеді, мелкий моторикасына ару влият етіп, емне ару затлар әкеледі деп білемін, қайдан білемін. Балалар былтырдан бертілі келеділер, өзлерін нелерінде айтадылар. Олар бірде үйді етіп, бізге яңыз атларына келеділер. Бізде оны соңында мұнады деп ярасық етіп тіссек, зауқыланамыз. Емде қызлар қолларына да кейіп, мойынларына да салып, үйгі зауқыланып, сөйтіп кетеділер. Бізде былтыр школда, недің начальная школадың демасы болған заматында, біз мұнады выставка етіп, саулай школадың балаларына да, оқытушыларына да, көтересіне де көрістігіміз затларымызды. Сонадан соң бізге икон класстың қызлары да келген заматында келіп, келмен заматында өзлері интересоваться етіп, олар да уже нетіп, ясап басладылар, бисерден андаймындай ярасық затлар. Амында мені қараңыз, балаларды отыртып еріп, коллективпен бірге бірден бірер пытақ етіп еріп, и не коллективный құлық мұнады ярасықты сразу еті ойасын. А үйде оны ялғыз етпеге көп заман да керек, күште керек, көзімді нетпеге құлық өттірмей керексін. Янаплы оқытушы Тайват Қырымгереевнадың күш салуымы балалар күннен күнгі өз болымдықларын өстірме шалысадылар. Сабилердің шалысқырлықларын олардың өз қолларыма болдырған ярасық құлықларында да ашық көрме боламыз. Елбетте сол затта оқытушыдың үлесі айлақта икон. Кружоктың қатынасушыларының бірісі Аделина Матакаевадың құлықлары Россиялық конкурсында қатынасып, барғылы бірінші орынды алған. Мен бисере плетение. Мен науалы теректі әтемін. Мен нады шешекей әтемін. Баслағамын. Мен баслағамын.
языклер машақта аламыз. Біреу стучка. Біз балалардың яратушылыққа ұмтылыстықларын көріп, айлақта сүйінеміз. Емалды да, сосы кішкей кружоктың қатынасушылары, яшаудың кең жолларына шығарылар, ем қалқымыздың атын айтырарлар деп сенеміз. Асан Найманов, Виктория Карпенко, соң хабарлар. Алдыда сізді күнәлі ақында білдірулер сақлайдылар, амен болсам бүгін сізбен тағы да бір ема аманласама. Яқшылық пен қалыңыз. Ермайетінші қарашада Қарашай Шекеш Республикасында күн яуынлы. Черкес қаласында кеш ауада 4 градус, күндіз ауада 5 градусқа дейін елі. Ноғай районында күн аралас. Еркіншақар поселогында кеш ауада 3 градусқа дейін төмендейік, күндіз болса ауада 8 градусқа дейін елі болайық.